Бағамдап қарасақ, көктемнің алғашқы айы бастала, мерекелердің тиегі артылады. Алғыс айту мейрамынан соң, іле шала қыз-келіншектердің жаймашуақ мерекесі көш шалғайды. Қазақстанда күнтізбеге қызылмен таңбаланған мереке думандар баршылық қой, бірақ 8 наурыз арпа ішіндегі бір бидайдай мән-мәңізі бөлек мейрам. Бала мен ана, әке мен қыз, апа мен іні, аға мен қарындас, қыз бен жігіт, әйел мен еркек арасындағы қарым-қатынастың діңгегін бекемдейтін, отбасылық құндылықтарды дәріптейтін күн. Бұл мерекеде сый-сияпатсыз қалатын қыз-келіншек кемде кем. Елбасы осы апта ерекше күнге орай сан салада еліміздің дамуына еселі үлес қосып жүрген бір топ қыз-келіншекті қабылдады. Бұл өзі үзілмейтін үрдіс. Көктем шуақ атты мерекелік кездесуде ашық жарқын әңгіме өрбіп, аналар күніне арналған ақ тілектер ақтарылды. Қыз-келіншектер бұл күні елбасымен емен жарқын дидарласып, ақ ордада қонақ болды. Жалпы біздің ақ жаулықты аналарға, ақ некелі жарларымыз бен қарлығаш бейіл қарындастарға деген құрметіміз ала бөтен. Тереңдеп қарасаңыз, Қазақ тарихында ақыл парасатымен ел басқарып, қайсарлығымен жау тойтарған, ақындығымен дүйім жұртты аузына қаратқан аналарымыз аз болмаған. Қазақ елінің бүгінгі дамуында өмірде нәзік, көңілде биік, істе мығым қыз-келіншектерсіз елестету мүмкін емес. Әртесім Әсима Нұрбайқызы дәл қазір түрлі салада талмай тер төгіп жүрген елбасымен кездесу құрметіне ие болған қыз-келіншектер жайлы әңгімелеп берсін. Дүниеде әйел затының білмейтін екі нәрсесі ғана бар. Бірі кешке қандай тамақ жасау, екіншісі тойға қандай көлік киіп бару. Отырысты осындай әдемі қалжыңмен бастаған елбасы әйелдер қауымына деген ерекше ілтипатын білдірді. Әсіресе ұяңдық пен тектілікті бойына жиған қазақ қыздарына тән асыл қасиеттерді сақтап қалудың маңыздылығына тоқталды. Ебалы қыз инабатты келін ардақты аналарымызбен көп болса, өскелең ұрпақтың болашағына алаңдамаймыз. Баяғыда Төле би бабамыз әйелдің жақсы болса, бірінші иманың, екіншісі жиғаның, үшіншісі ырысың деп айтқан екен. Сіздер әрдайым ер азаматтарға қолғанат болып, оларды үнемі қолдап келесіздер. Ана деген қастерлі сөзді естігенде тебіренбейтін жан толқымайтын көңіл болмайды. Ананың мейірімі мен махаббаты әлемді тербетіп тұр. Оларға мемлекет тарапынан көрсетілетін қамқорлық та еселеніп арта бермек. Ал аяулы арулар үйдің де түздің де шаруасын қатар алып жүр. Денсаулық сақтау білім беру салаларындағы қыз-келіншектердің үлесі 70%, депутаттардың 30% әйел. Шағын және орта бизнестің тең жарымында осы нәзік жандар дөңгелетіп отыр. Еліміздің болашағына үлкен қамқорлық көрсеттіңіз. Өзім сияқты кәсіпкерлерге мемлекеттік серіктестік үлкен серпіліс тудырды. Балалардың атынан жұмыс жасап жатқан ұстаздар мен тәрбиешілердің атынан сізге аналық зор алғысымды айтамын. Биылғы салтанатты жиында бірде-екілі танымал тұлғалар ғана бой көрсетті. Есесіне қарапайым жұмысшы әйелдер көбірек шақыртылыпты. Ұлағатты ұстаз, дәрігер, ауыл әкімі, кәсіпкерлерден бөлек нәзік қолдарымен алып техниканы ұзақ жылдар ұстап келе жатқан кран машинисі де бар. Әрдайым еңбек адамдарына көрсеткен құрметіңіз үшін, аналарға деген қамқорлығыңыз үшін, осы әдемі іс-шараға қатысу бақытына ие болғаным үшін ризашылығым шексіз. Аман болыңыз. Еліміздің бірлігі береке ырысы арта берсін. Алқалы жиында екі ана алқа тақты. Президент көпбалалы аналарға күміс пен алтын алқа төсбелгілерін салтанатты түрде табыстады. Жиынға келген қыз-келіншектер мемлекет басшысының тағылымды әңгімесін тыңдап қана қоймай, оның қарапайым адами қасиеттеріне де куә болды. Менің аяқ астынан тамағым жыбырлап, жөтелім қыса жөнелді, жөтеліп қалдық. Сол кезде елбасы қасыма келіп, бір дәрі беріп кетті. Ол дәріні жеген соң жөтелім аяқ астынан қойып, жақсы болып қалдым. Сондықтан енді қамқор сондай кісі екенін байқадым. Өте ыстық, сондай бір жылы кездесу болды. Мерекенің ең маңызды құрметіне ие болған қыз-келіншектер президентпен емен жарқын әңгімелесіп, өлең оқыды, әннен шашу шашты. Еселі еңбек пен нәтижелі табысқа жетіп жүрген нәзік жандардың басты миссиясы ана танып бала тәрбиелеу. Елімізді, аман жұртымызды сақтап қалу үшін
тәуелсіздігімізді сақтап қалу үшін, жастарымызды ел сүйетін патриот қып тәрбиелеп, өзімізді өзіміз жігерлендіріп, алдыға қарай жылжуымыз керек. Отбасын өбектеп, сәбейін жетектеп жүрген әйелдермен әлем әдемі. Өмірді олар әдемілікпен қатар өнермен де өрнектеп жүр. Ақорда бұл күні сырлы саз әдемі әнмен тербетіліп, қолдан жасалған сый сияпаттармен көмкерілді. Әйелдер еркекке қарағанда жиі күледі, сондықтан ұзақ өмір сүреді дейді. Қандай жағдай болса да бір жымиып күліп тастау керек. Қиын болса да. Елбасымен болған кездесуден әйелдер қауымы ерекше шабыттанып шықты. Бүгін мен үшін өмірімдегі ең бақытты күн. Сондай тамаша қанаттанып, елме мақтанышпен қайтып бара жатырмын. Бұндай бақыт кез келген қазақ әйелінің басына келсін деп тілеймін. Ал есімі әлемге әйгілі актриса Самал Еслямова салтанатты жиыннан соң Петропавлдағы үйіне жолға шықты. Өнер иесі анасын құттықтауға асық. Үйге барамын деп ниеттеніп отырмын. Үйде ата-аналарымның қасында, туғандарымның қасында. Петропавловский. Петропавловский. Рахмет барлықтарыңызға, халыққа, өзі көп гүлге оралынып жатырмын. Қыз-келіншектер бір жылда 120 сағатын айнаның алдында өткізеді екен. Ал өмірінің 17 жылын диета ұстауға арнайды. Мемлекет басшысы бүгін өзіміз біле бермейтін осындай қызық деректерді айтты. Қандай салада еңбек етсе де өмірлерін сұлулықпен ұштастырған нәзік жандыларға президент басшысы күліп жүруге кеңес берді. Асима Нұрбайқызы, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, президент телерадио кешенінің көмегімен. Қадірлі көрермен, осы аналар мейрамына орай әзірленген біздің қызықты репортаждарымыз бар, оны хабар соңында көре аласыздар.